Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Парламент мәжілісі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан кезектен тыс президенттік сайлау жөніндегі ұсынысты қолдауды өтініп, үндеу жолдады. Сәрсенбіде өткен мәжілістің жалпы отырысындағы басты тақырып осы болды. Депутаттар бұл сайлаудың бүгінгі аумалы төкпелі заманда әлемдік дағдарысқа төтеп беру қарсаңында қажет екен жарса айтып жатты. Әзірге бұл ұсынысқа нүкте қойылмаса да, президенттік сайлаудың сәуір айында өтетіні жайында қауесет кең тарап отыр. Сайлау тақырыбын толығырақ астаналық тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Бұл жолы мәжілістің жалпы отырысы ерекше басталды. Әдеттегідей күн тәртібіндегі мәселелерден емес, отырыс қоғамда қызу талқыланып жатқан президенттік сайлау өткізу мәселесінен басталды. Мәжілісмендер бірінен соң бірі жарыса сайлау өткізудің қажеттігін айтып жатты. Күні кеше ғана еліміздің саяси партиялары, қоғамдық ұйымдары бас қосқан жалпыұлттық коалиция кезектен тыс президенттік сайлау өткізуді екі қолмен қолдап жатса, бүгін мәжілісмендер елбасына үндеу жолдап, Қазақстан халқы ассамблеясының сайлау өткізу туралы ұсынысын қолдауын, сайлау мерзімін белгілеуін сұрады. Берекені көктен тілеме дейді. Бірлігі мол көптен тіле демекші. Әлемдегі бүгінгі аумалы төкпелі заманда баршамыз тізе қосып, тілек ұластырып, мүдде тоғыстырып, Қазақстанды мәңгілік елге айналдыру үшін аса маңызды осы саяси іс-шараны бірге атқарсайық. Бұл сайлауда халық сұрап отыр, халықтан асқан дана жоқ дейміз. Жалпы отырысқа қатысқан 104 депутат үндеуді толық қолдап, дауыс беріп, туғыл шапалақтады. Қатысып отырғандар 104, жақтағандар 104, қаул қаулдар. Ақ жол партиясының серкесі Перуашев, егер президенттік сайлау мерзімінен бұрын өтсе, оның биыл тойланайын деп отырған Қазақ хандығының 550 жылдығымен тұспа-тұс келуі де маңызды болмақ дейді. Қазақ хандығының 550 жылдықта тойланып отырмыз. Бұл деген тіпті жай мейрам емес, бұл ерекше бір тарихи маңызы бар оқиға. Себебі осындай шараменен біз міне қазіргі біздің мемлекетіміз Қазақстан Республикасы мына біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан мемлекеттілігінің рухани, тарихи, саяси ізбасары екен деп көрсетіп отыр, дәлелдеп отыр. Президенттік сайлаудың кезектен тыс өтуіне әлі нүкте қойылмаса да, сайлаудың сәуір айында өтетіні туралы қауесет кең тарап жатыр қоғамда. Депутаттардың да өз болжамы бар екен. Оны енді кеше де айтып отыр ғой, мына жер қара күн жылыда деп. Оны создырып, бір жарнамаға айналдырып қажеті жоқ. Бізге жұмыс жасау керек, сондықтан да ол көпке созып керек жоқ деп ойлаймын, қандай болғанда да. Ал енді арман қарай сол науқаннан құтылсам, жұмыс жаса. Сәуір мамыраған, болжамыз бойынша. Сәуір болса тәуір болар еді, ойымша. Мамыр болса да ауыр болмайды. Әселім Әбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Бүгін Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментіне экономикалық тексерістер бағытында жүргізген жұмыстардың нәтижесі есебінде баспасөз брифингі болып өтті. Брифинг барысында аталмыш департамент басшысының экономикалық тексерулер өткізу қызметі бойынша орынбасары Мекебаев Жасұлан Жеңісұлы жыл басынан бері 52 қаржылық құқық бұзушылықтың анықталғанын мәлімдеп, осы заңбұзушылықтардан 5 миллиардтың үстінде айыппұл өндірілуі керектігін жеткізді. Өткен жылы еліміздегі бірқатар өкілетті органдардың біріктірілуі нәтижесінде бірі шен-шекпенінен шектетіліп, керісінше бірінің құзыреті артты. Мысалы, соның бірі мемлекеттік кіріс департаментінің қызметі қазір үш саланы қамтыды. Олар қаржы саласы мен кедендік және салықтық қызмет, онымен қоса көлеңкелі экономикаға қарсы күресті де осы экономикалық тергеу органын жүргізеді. Бұл қызметтің жұмысы экономикалық қылмыстар, қаржы саласындағы қылмыстар, жаңағы жалған кәсіпкерлік, сосын жаңа енді басқарма бастықтары айтты ғой, мына діни экстремизмге қарсы қандай шаралар жүргізілетінін осы 5-6 айда тындырылған жұмыстар жөнінде. Аталмыш мемлекеттік кіріс департаментінің экономикалық тексерулер өткізу бөліміне келіп түскен 52 қылмыстық істен барлығы 5 миллиардтың үстінде айыппұл өндіру көзделген. Қазірде әзірге сол құнның 104 миллион ғана өндірілген. Қазірде біздің қарауымызда 52 іс тергелу үстінде болса, соның 13-і жалған кәсіпкерлікке, 4-і айыппұл төлеуден жалтарғандарға, 4-і қаржылық контрабандамен айналысқандарға, 3-і өздерін өтірік банкротпыз деп жариялап, заңсыз жұмыс жасағандарға, ал 20 іс қаржы саласындағы құқық бұзушылыққа қатысты болып отыр.
Жаңа құраммен мойындарына міндеттемелер алып, жұмыстарына кіріскен кіріс департаментінің экономикалық тергеу қызметі алдағы күндер аталмыш саладағы құқық бұзушылықтарды анықтап, қызметте қырағылық танытпақ. Жандос Хамза, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ГРЭК телеарнасы. Бүгін Орал қаласының бірінші саяжай елочка саяжай қоғамның маңында орналасқан клубничный көшесіндегі 116 үйден өрт шықты. Бұл жөнінде Орал қалалық төтенше жағдайлар басқармасы хабарлайды. Жалының орын алғаны жөнінде төтеншеліктерге бірінші болып, көршілері хабарлаған. Өрт көлемі 80 шаршы метрді қамтып отыр. Оқиға орнында өл адамның мүрдесі табылып отыр. Қазір аталған тұлғаға қатысты анықтау шаралар жүріп жатыр, дейді сала мамандары. 19.02.15 Орал қалалық төтенше жағдайлар басқармасына 19 ақпан күні елочка саяжай қоғамына қарасты клубничный көшесіндегі 116 үйдің өртеніп жатқандығы жөнінде қоңырау түсті. Жалын 80 шаршы метрді қамтыған. Сонымен қатар өрт кезінде өлі адамның мүрдесі табылып отыр. Қазір сараптама жүргізілу үстінде. Ағымдағы жылдың қаңтар айының 22-ші жұлдызында өткен тәртіпті кеңес нәтижесі бойынша Қазақстан Республикасының ветеринариялық бақылау және қадағалау комитетінің жаңа қалаудандық аумақты инспекциясының басшысы Жакешевқа тиісті тәртіптік жаза қолдану туралы басшыларына ұсыныс тасталған болатын. Көп ұзамай аталмыш мекеменің басшысы жұмысынан босатылып отыр. Естеріңізге сала кетсек, аудан прокуратурасының тексерісімен Жакешевтің ветеринария туралы заңнаманы бұзғандығы анықталды. Яғни, аудандық инспекция бруцеллез ауруын жұқтырған малды арнайы алаңда сою туралы ұйғарымды атымен орындамаған. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлықпен күрес туралы заңының 12-ші бабы, 1-ші тармағының 4-ші тармақшасымен қарастырылған құқық бұзушылық жасаған. Аудан прокуратурасының ұсынысының негізінде облыстың тәртіптік кеңесімен Жаңғала аудандық аумақтық инспекциясының бастығы Жакашевті атқарып отырған лауазымынан босату ұсынылды. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылық министрлігінің ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің облыстық аумақтық инспекциясы басшысының 2015 жылғы 30 қаңтардағы бұйрығымен аталған лауазымдық тұлға сыбайлас жемқорлықпен күрес туралы Қазақстан Республикасы заңының 12-ші бабы 1-ші тармағының 4-ші тармақшасымен қарастырылған сыбайлас жемқорлық жағдайын туғызатын құқық бұзушылықтар жасағаны үшін атқарып отырған лауазымынан босатылды. Орал қаласында ашылған қарды шығаратын тағы бір жағалау ашылды. Өйткені бүгінде осындай бір нысан ақ мамықтан толып, жабылып қалған болатын. Ал қардың мөлшері өткен жылғыдан тым көп болуы коммуналдықтарға ауыр күш салып отыр. Оның үстіне жеке кәсіпкерлер өз аймағын тазалауға енжарлықтан туды. Ал тұрғын үй маңында үйілген қардың кесек тастарға айналып қатып қалуы арнайы техниканы пайдалануды қажет етеді. Маусымды қарбалас жұмыспен тілшіміз толығырақ танысып қайтты. Коммуналдықтар наурыз айының 10-ші жұлдызына атаман қар еріп, лай сулар пайда болады деп жорамалдап отыр. Биыл жол пайдалану кәсіпорнына су сорғызу жұмысына Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қол ұшын бергелі отыр екен. Былтырғы жылы 154 мың текше метр қар қала сыртына шығарылса, биыл оның көлемі 200 мыңнан асып кетіпті. Қазіргі таңда бізде жалпы шығарған қарымыз 220 мың куб қар шығарылды. Бұл жаңа біздің организацияларымыз болсақ, бізде 177 мың қар шығарып, жаңағы юридическая жаңа организациялар 45 мың жаңа куб қар шығарылды. Қазір енді тазалап жатқан жерлеріміз бұл деген второй рабочий поселок, жаңа Мескемначағы, Диркул кенті, Зачаганск кенті, сосын жаңағы ескі қала жағы жаңа Ғұмар Қараш, Лермонтов, Елизар көшелері. Қазір көктемгі маусымға техникалар толық сайланыпты. Су басу қаупын жою үшін қарды аршуға тұрғындар да жәрдемдесуден бас тартпайды. Когда снег не убирается, здесь все затапливается. Қарды ашып тазаламаса, көктемде ол еріп су басуы мүмкін. Сондықтан біз уақытылы ауланы тазартамыз. Маған коммуналдықтардың жұмысы ұнап жатыр. Шақырдық, кешікпей келіп, қарды көлікке тиіп жатыр. Алайда бес саусақ бірдей емес дегендей тұрғындардың бәрі бірдей бұл жұмысқа атсалысып жатқан жоқ. Әсіресе өз күштерімен орналасқан аймағын аршуға, қарды шығаруға тиіс мекеме мен кәсіпорындар міндеттеріне немқұрайлы қарайды, дейді мамандар. Бір өтініш айта кетсем жаңағы сіздерге, біздің техника жаңа көрсе, өзі үйлерден қар шығарып жаңағы көшесіне біздер ол техниканы қарды алып кетеміз. Немесе біздің техника бірінші өтіп кетеді, содан кейін кісілер уже жаңағы арттарынан қар шығарып, бұл жұмыс бұл көрінбейді жаңағы. Бізді өтіп кеткеннен кейін жаңағы бұл кісілер жаңағы қарларын шығарып толтырып қояды көшелерге. Сол үлгермей жатамыз біздер.
Тұрғын үйлер маңында шығарылған қалың қар қазіргі кезде қатқан түйдек-түйдек кесектерге айналған. Ол кесектерді сол қалпында жүк көліктеріне тиеу үлкен орын алады. Сондықтан уатуға, ынтақтауға тура келеді. Бұл жұмыстарды қазіргі кезде жол пайдаланушылар мынадай көліктердің көмегімен жүзеге асыруда. Биылғы жылы қардың түсімі жоғары болуынан телеорталықтағы бір жағалау толып жабылып қалған болатыны, сондықтан қар таситын нысандарында орын тапшылығы байқалған коммуналдықтар экология департаментінің рұқсатымен шаған екі жағалауынан тағы бір нысанды ашуға мәжбүр болыпты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.